Tanımal Kazakstandık advokat Ayman Umarova 5 yaşar bildirişinde orlap, zorladı degen küdük kelingen Setbayev tırgınına kanday jaza koldanılığı mümkün ekenin aytı. O'nun aytuınşa, küdükte Kılmıstık Kodekstin jas balağa qatısta jasalgan zorluk jane körinev kamiletke tolmağan adamga qatısta adam urlau baptarı boyunca jazalanuı mümkün. Bala zorlansa, zan boyunca ol 20 yıl bas bostandığından ayırladı jane belgili bir lavazımdarda atkaru nemese kanday da bir kizmetpen aynalısu құқығынан өмір бойына айырылады не өмір бойына сотталады. Қылмыстық кодекстің 125-ші бабы бойынша адам ұрлығында мүлік тәркіленеді және 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Алайда қылмыс өлімге немесе басқа да ауыр зардаптарға кеп соқтырса, жаза мерзімі 3-ші бөлім бойынша 10-нан 15 жылға дейін көбейтілуі мүмкін деп түсіндірді Айман Умарова. Оның айтуынша, сот өмір бойы қамау түріндегі үкім шығаруы мүмкін. Ал Сәтбаев тұрғындары болса 5 жастағы бүлдіршін қызды ұрлаған күдіктіні өздеріне беруді талап етуде. Құрметті көрермен, менің ойымша дәл осындай адамдарды барлық телеарналардан тікелей эфир арқылы халық алдында жазалап өлтіру керек. Сіз қалай ойлайсыз?